Ақтөбеде кәсіпкерлікті дамыту қорының ғимараты опырылып түсті. Ортасына құлаған шатырдың астынан құтқарушылар 5 адамды алып шықты. Жарақат алған 2 тұрғын бірден ауруханаға жеткізілді. Төтенше жағдайлар департаменті өкілдерінің айтуынша, жарылыс немесе өрттің ізі жоқ, апат алаңы 200 шаршы метр. Алдын ала болжам бойынша жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан ғимараттың шатыры құрылыс материалдарының салмағын көтере алмаған. Нақты себебі мен шығын көлемін тергеу жұмыстарынан соң белгілі болады. Ал ауруханаға жеткізілген 33 жастағы әйелдің халын дәрігерлер ауыр деп бағалап отыр. Бір науқасқа травмпунктте көмек көрсетіліп, жарақаты жеңіл болғаннан кейін үйіне жіберілді. Екінші науқас жағдайы түскен кезде өте ауыр, ес-түсі жоқ. Сол реанимацияны бөлімінде қазір көмек көрсетіліп жатыр. Кеуде жарығы, бас жарығы, жағдайы өте ауыр.